Әлемдегі ең бай адам ол Билл Гейтс. Осы Билл Гейтс кітапты қалай оқиды? Бүгінгі видеода сол туралы қызықты ақпаратпен бөлісетін боламын. Қазіргі таңда Forbes-тың мәліметі бойынша Билл Гейтстің байлығы 100 миллиард доллардан асады екен. Ол дегеніміз күніне шамамен 1 миллион теңгеден жаратып отырғанның өзінде оның байлығы 400-500 жылға дейін жетеді екен. Енді ойлап көріңіздер, қандай ауқымды байлық. Демек, бұндай бай адам қара жұмыспен байымаған. Яғни олар не істеген? Өздерінің білімдеріне, ақылдарына, саналарына инвестиция құйған. Яғни кітап көп оқыған. Енді осындай керемет миллиардер Билл Гейтс кітапты қалай оқыған, сол туралы айтып өтейін. Ең бірінші, Билл Гейтс күніне кем дегенде 1 сағатын кітап оқуға арнайды екен. Оның айтуы бойынша, біз кітаптан мықты идеялар алу үшін кем дегенде 1 сағат кітап оқуымыз керек екен. Екіншіден, ол кітап оқыған кезде үнемі жазып отырады екен. Яғни, бұл идея маған қалай көмектеседі? Бұл ақпарат қандай мағынасын береді? Яғни, кітаптан түйген ойларын жазып отырып, кейде бір кітаптан 200-300-ден астам инсайт жазған кездері де болған екен. Үшіншіден, Билл Гейтс кітап оқитын кезде өзіне қызыққан кітаптарды емес, керекті білімдерді оқиды екен. Яғни, инвестиция, бизнес, ғылым, технология, медицина сияқты өмірге пайдалы, жұмыстарына, бизнестеріне пайдалы білімдерді ғана оқиды екен. Төртіншіден, Билл Гейтс жылына орташа 50-60 кітапты оқиды екен. Бұл әдетті ол кісі 1995 жылдан бастап қалыптастырған екен. Бесінші, Билл Гейтс бастаған кітабын соңына дейін аяқтайды екен. Ол кітап қызықсыз бола ма, басқа бола ма, ол кісі соңына дейін аяқтайды екен. Өйткені оның айтуы бойынша әр кітапты оқып бітіру адамға дисциплинаны дамытады екен. Яғни ерік күшін, тәртіптілікті дамытады. Міне достар, әлемге әйгілі миллиардер Билл Гейтстің кітап оқуына талдау жасап көрдік. Видео ұнаса арнаға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыз. Парақшада кітапты жылдам оқу, есте сақтауға байланысты түрлі қызықты ақпараттар шығатын болады. Ендеше келесі видеода кездескенше.